Армысыздар, құрметті телекөрермендер, Тұран Түркістан телеарнасымен бірге ақпарат толқынында хабары өз жұмысын бастайды. Сәрсенбіге келіп түскен жаңалықтар ретімен таныстыратын мен Нұртас Кеңесбеков. Арнамыздан алыстамаңыздар. Алғашқы ақпарат. Түркістан қалалық номері 23-ші мектебінің мәжіліс залында Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес заңы бойынша мәдениетті қалыптастыру жайында практикалық семинар болып өтті. Шараға жемқорлық тағырыбы арқау болып отыр. Толығырақ тілші бейне материалында. Қатысушылар Түркістан қалалық білім бөліміне қарасты мектеп директорлары, балабақша меңгерушілері мен мектеп директорлар орынбасарлары, бір сөзбен айтқанда білім саласында жүрген білім қызметкерлері, Түркістан аумағы бойынша ауданаралық мемлекет қызметі істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл басқармасының басшысы, мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің оңтүстік Қазақстан облысы бойынша департаменті, мемлекеттік қызмет сыбайлас жемқорлық профилактикасы басқармасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы сауаттандыру және қоғаммен өзара іс-қимыл жасау бөлімінің басшысы, Түркістан қалалық әкімдігінің білім бөлімінің басшысы, облыстық білім, жастар саясаты және тілдерді дамыту басқармасының тәрбие және қосымша білім беруді дамыту бөлімінің бас маманы, Түркістан қаласы әкімінің орынбасары сынды азаматтар мен азаматшылар төрағалығымен өткен семинарда негізгі 5 мәселе талқыланды. Бірінші мәселе сыбайлас жемқорлық жайында болды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы жұмыстардың міндеті мен нәтижелері туралы Гүлжан Есенқызы өз ойын айтып өтті. Және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі жаңа бастау алды. Бұл бастау осы А ұйымының бала бақшадан бастап балаларға үйретуіміз керек. Әрине, отбасының екінші кезекке қоя алмаймын. Отбасы маңызды, бірақ отбасының да қазір бізде әртүрлі жағдайлар бар. Баласына тәрбие бере алатын отбасылар, тәрбие бере алмайтын да отбасы бар. Сондықтан да сұрамыз, бұл әрине қоғамдық институт, бұл мектептерден, бала бақшалардан, жоғары оқу орындардан болмақ. Сондықтан да бұл мәселені біз агенттіктен бұрын департамент көтеріп қойған болатынбыз. Оның куәсі осы үстіміздегі жылдың мұғалімдерге арналған тамыз кеңесінде мен өзім осы тәрбие бойынша жауап беретін аудандағы мамандармен болған кездесуде осы мәселені көтеріп білім басқармасы және біздің департаменттің арасында келісімшарт жасауды көтерген едім. Ол бойынша 4 тармақты ғана басында алдым. Яғни 4 тармақ бойынша 90 сәнстеріміз мектептерінде беріп отырсаңыздар деп. Екінші мәселе сыбайлас жемқорлыққа қарсы органдардың жұмысы туралы. Мінберде Түркістан қалалық әкімдігінің білім бөлімінің басшысы Бекарыс Шойбеков семинарға келген жандардың алдында тақырыпты ашып айтып, кеңінен талқыға салды. Үшінші мәселе бойынша Ғани Мұратбаев мектебінің директоры көпшілік алдында ойын айтып, сыбайлас жемқорлық еліміздің дамуына кері әсер ететінін тілге тиек етті. Өзіміздің қатарымызға жастар келеді, оқыған, білімді, оның бәрі осы жемқорлық пен сыбайласқа қарсы күресті әр уақытта дамытып, әр уақытта өзінің күшін айтатын ойдамыз. Мен өзім кеше осы жылдың өзінде 15-ші жылдың бері ішіндегі осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес нәтижесі бойынша өткізілген шараларға өзімше қорытынды жасап көрдім. Мен өзім 30 шақты осындай шараға қатыстым. Негізінен алып қарасам, оның негізгі тиімді жағы да бар, кейде тиімсіз
жағыда өзім кездестіргенде болып, енді ол өзімнің жеке пікірім ғой. Дегенмен нәтижесінде жаман емес, енді деп ойлаймын, егер жемқорлықтың уақытша ғана әрсекенді толық түсінді. Қазіргі кезде күресу жолдары болды, әсіресе жастар кейінгі толқын қоғамның мұндай дертімен күрестің түрлі формаларын өзара ойлап тауып жүзеге асырып келеді. Әсіресе біздің қаламыз өте жатқан біз жемқорлыққа қарсымыз, өзімнен басқа деген акциялар өтті. Оны барлық мектептерде бәріміздің ұжымдарымызда ол өткені бәрімізге белгілі. Төртінші мәселе, Бөбек балабақшасының меңгерушісі мектепке дейінгі білім беру мекемелерде осы жұмыстардың жүргізілу жайын айтып, Шарипа Жұманқызы өзіндік ойымен бөлісті. Бесінші мәселе, қорытынды семинарға келгендер ойын айтып, бірлесіп нәтиже шығаруға тырысты. Мектеп балабақша оқушыларына жемқорлыққа қарсы күрес деген атауды адалдық, тазалық, шындық, Қазақстанның қайсар ұлымын деп патриоттық оқушылардың жас ерекшелігі мен деңгейіне сай жұмыстар жүргізу мәселесі талқыланды. Практикалық семинардың басты мақсаты білімнің әртүрлі саласы бойынша мектепке дейінгі мекеме барлық мектептерде жемқорлыққа қарсы мәдениет қалыптастыру, ата-аналар мен оқушылар және педагогтар мен жұмыстар жасау. 2015 жылдың 22 сәуірінде ата заңда көрсетілген білім саласы жайында 227 бұйрық бойынша тәрбиенің тұжырымдамасы негізінде жүргізіліп жатқан жұмыстар жайы осындай. Келешек жастарға сыбайлас жемқорлыққа қарсы насихаттар бойынша әдеп құқық пәндеріне осы арқау болып отырған тақырыпты модульдік жоспарлар жасау жайында талқылап көрді. Нәтижесі алдағы күндері қалыптасып, жемқорлық түбегейлі жойылар деген сенімдеміз. Нұртас Кеңесбеков, Надыр Мақсұтов, Тұран, Түркістан. Келесі ақпарат, 17 қараша дүниежүзілік студенттер күні. Осы мерекелік күнге орай Түркістан көпсалалы медицина колледжінің білімгерлері концерттік бағдарлама ұйымдастырды. Шара басы сахналық көрініспен ашылды. Толығырақ келесі бейнеүзікте. Сахналық көрініс басы аталмыш колледж білімгерлерінің патриоттық сезімге толы көрінісімен ашылды. Сонау Қазақ хандығының құрылуы мен Ұлы Отан соғысынан үзінді қазіргі тәуелсіз Қазақстанның бейбіт күндерін сыйдыра білген көріністе білімгерлер әртістік шеберліктерін көрсетті. Нәрсесіне керек болар еді деп іздеген дұрыс. Бізге борыш! Жалдың қоластайтын түрі жоқ! Еркен жерінің керек, командир! Сен жауланғашсан, өмір сен әрмесін! Жаныңнан көрінсіз соғысмасын! Жалды күйрет алмайсын! Бұл өрлеген ереусіз қалымас! Отан үшін күрескен біздерге әлі көрінсіз жеміш жоқ! Отан үшін алға! Мерекелік шарада бірінші курс білімгерлеріне студенттік билет пен сынақ кітапшасы табысталды. Түркістан көпсалалы медицина колледжінің лағатты ұстаздары мен Түркістан қалалық әкімі аппаратының жастар орталығының басшысы колледжде мерекелік шарада және білімділігімен көзге түсіп жүрген белсенді студенттердің бір шамасына марапаттар ұсынды. Әсем әнде мұң бұралған бишілердің биі де сахналық көріністер бәрі дерлік өзіндік ерекшелігімен көз тартады. Осы орайда студент жастар да қатарлас білімгерлерін жалпы студенттер қатарындағы жалынды жастарды айтулы күнмен құттықтап өзіндік ойын жеткізді. Бүгінгі халықаралық студенттер күнімен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Отбасыңызға бақыт, табыс пен береке тілеймін. Бүгін бізде Түркістан көпсалалы медицина колледжінде
студенттік үкімет ұйымдастырып отырған және де Айымбетова Ләззат апай ұйымдастырып отырған кемел елдің ұрпағы жалынды жастар атты концерттік бағдарламамыз жоғары деңгейде өтуде. Бізде колледжімізде бұндай бағдарламалар көп ұйымдастырылады. Мұғалімдер күні, жатақханамен таныстыру кеші және де ары қарай жалғаса бермек. Мен бүгінгі жаңа мына Түркістан көпсалалы медколледжіне биыл 2-ші курсқа оқуға түстім. Өте қуаныштымын осы оқуға орнына түскеніме. Азайған уақыт бір 3 ай көлемінде өтті уже уақытын білім алып атқанымызға өте ризамын. Бүгінгі барша студенттер, Қазақстан еліндегі студенттерді бүгінгі мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Шәкірттеріміздің осындай өнеріне таңғаламыз. Бұдан да жақсы өнерлері бар. Болашақта осындай белсенді білім құмар студенттер арасынан талай халық қамын жейтін тұлғалар шығатыны сөзсіз. Болашақ жастардың қолында деген лебіздерін білдіріп, ұлағатты ұстаздар да студенттерді мерекелік күнмен құттықтады. Түркістан көпсалалы медицина колледжінде көптен бері дәстүрге айланды. Мына халықаралық студенттер күніне арнап 17-ші осындай қараша күні студентке арнау. Бүгінде сол кеште болдық. Әрине, бұл студент дегеннің өзі аты, өзі стади деген үйрену, оқу, үйрену деген сөз. Бұл үйрену біздің ертеңгі үлкен отанымыздың, еліміздің үлкен азаматы болу үшін. Бүгін міне сол нәрсесін біздің студенттер көрсетіп жатты өзінің кешінде. Жаңа көлеңкелі көріністі бастан аяғына шейін қалай қадымғы жердегі тұрмыстан басқа ел қорғау, отанын қорғау жағына да келгенде, және ең бір жақсы жері бұл студенттердің өзі арнамыз кодексін алып аяғын осы гимнмен бітіргені. Өте жақсы өтті деп ойлаймын. Осылай бөрібіген концерттік бағдарлама соңына жетті. Осындай мерекелік күндерде концерттік бағдарламалар тағы да жалғасын табады, деді колледж басшылығы. Елдің болашағы осы келешек жастарда. Нұртас Кеңесбеков, Надыр Мақсытов, Тұран Түркістан. Сәрсенбіге келіп түскен жаңалықтар реті осындай. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.